Психолог мамандар дабыл қағуда. Соңғы 2 жыл ішінде ғаламтор мен ондағы ақпараттың жеткіншектерге әсері едәуір арта түскен. Балардың ақпаратты қауіпсіздігін қалай қамтамасыз етуге болады? Бүгін өңір педагогтары мен психологтары осы сұраққа бірлесіп жауап іздеді. Тілшіміз Ермира Садуақасова жалғасын. Инстаграм, WhatsApp, ВКонтакте және YouTube аталған әлеуметтік желілер қазіргі қоғам өмірінің бір бөлшегіне айналды. Тіпті бастауыш сынып оқушылары да осы қосымшаларға тіркелген. Алайда олардың ғаламтордан қандай ақпарат алып, қандай топтарға қосылғандарынан ата-аналары беймәлім болып жатады. Сондықтан мұғалімдер қауымы, әсіресе психолог мамандар бұндай жағдайдың алдын алу үшін балалармен тығыз жұмыс жасайды. Бүгінгі семинардың тақырыбы да осы: балалардың ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Көбінесе балалар деструктивті группаларға кіріп кетеді. Оның ішінде ол өз-өзіне қол жұмсау, әртүрлі әрекеттер жасауға, зорлық-зомбылыққа итермелейді. Соны балаларға түсіндіру, ата-аналармен қалай жұмыс істеу керек екен, психоневрологиялық диспансердің және де поликлиниканың психологтары, қаланың психологтары, облыстың психологтары бүгін келіп осы тақырыпты талқылап, қандай жұмыс жасау керек, қандай алгоритм жасаймыз, қандай бірлесе отырып, қандай жұмыс жасайтынымызды бүгін ашып айқын сөйлесу үшін бүгін жиналып отырмыз. Түрлі агрессиялық ойындар, зорлық-зомбылыққа итермелейтін видеоларды көрген жеткіншектердің психикасы бұзылатыны сөзсіз. Бұл ретте ата-аналар мен психологтар бірлесе жұмыс жасауы қажет. Альбина Мухамедина Тимирязев қазақ мектеп-интернатында 10 жылдай қызмет етеді. Осы қысқа ғана уақыт аралығында балалардың ой-өрісі де психикасы да өзгерді, дейді маман. Қазір интернетте отырған кезде балалар мүлдем осы өмірді ұмытып, сол интернеттің өміріне ауысып кетіп жатады. Сол себепті біз оқушылармен да көптеген түзету жұмыстарын атқарамыз, және ата-аналармен балаларды қадағалап отыру, интернетте қанша уақыт отырады, немен айналысып жатыр, қандай сериалдар көріп жатыр, немесе кіммен араласып жатыр, сол достарын интернеттегі желідегі барлық баланың не істеп жатқанын ата-аналар өздері қадағалап отырсын деп біз көптеген соны кеңестер береміз. Семинар әдеттегі лекция түрінде емес, ойындар, топтық шаралар арқылы өткізілуде. Мамандар өздерін балалардың орнына қойып, түрлі жағдайда қандай әрекет жасайтынын айтуда. Бұл болашақта жеткіншектермен жұмыс жасауға өз септігін тегізбек. Сондай-ақ жиында көкейтісінде ғаламторда көптеп тараған ойындардан оқушыларды қалай қорғау мәселесі де сөз болды. Өңірімізде 20 шақты бала оның жетегінде кетіп, соңы суицидке апаратын тапсырмаларды орындапты. Работа индивидуально идет. Қазіргі таңда бұл балалар психолог мамандардың бақылауында. Олармен жұмыс жасалып жатыр. Жалпы психологтардың арқасында бүгінде өңіріміздегі жасөспірімдер жасайтын қылмыстар саны төмендеп жатыр. Шара соңында білікті мамандар мұғалімдермен өз тәжірибелерімен бөлісіп кеңестерін айтты. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.